Алматыдағы Оспанов көшесінің тұрғындары жағалай қазылған орлардың кесірінен көлікпен жүруден қалған. Электр желілер үшін 42 айында қазылған шұңқырлар әлі күнге жабылмай отыр. Ал осы уақытқа дейін оның ішіне бірнеше көлік құлап кеткен. Халық әкімдікке күн сайын арызданса да, оларды жабуға ешкім асығар емес. Диас Нұрақын билік өкілдерінің неліктен бейқам жүргенін анықтауға тырысты. Ала жаздай ашық-шашық жатқан арықтар жүргізушілердің жүйкесін әбден жұқартқан сыңайлы. Себебі бұл көшеден бір көлік әрең өтетіндіктен, күндіз-түні кептелістен көз ашпайды екен тұрғындар. Тіпті Қартыс көлі жүріс-тұрыс мүлде қиындаған. Себебі тауға жақын орналасқан Оспанов көшесінің тұрғындары тар жолдың тайғақтығынан темір тұлпарға мінуден қалдық деп қамығып отыр. Осыны айтып ашынған жұрт талай табалдырықты тоздырған, бірақ талап тілегімізді тыңдар жан таппадық дейді. Өзім лично Есимовқа мен қат жолдаған порталына, бірақ та оқсыден ештеме алған жоқпын. Енді міне, біз қаланың ішінде тұрамыз. Қазір бізге қорқынышты. Біз қалаға шықсақ жетелмейміз, машиндерді тастаймыз, балашағамыз бен жолда жүрген күніміз. Айта кететін жайт, осы орға күзден бері бірнеше көлік құлап кеткен, бірақ апаттан опат болғандар жоқ екен. Соған қарамастан қараша халық жол жегіндегі жыраны көміп тастауды талап етіп отыр. Міне қараңыз, қазылған арықтан су құбыры көрініп жатыр. Бұл ауыз су екі қалашықты қамтамасыз етіп отыр. Егер ол қатып қалатын болса, аталған елді мекендер сусыз қалады. Бұл арықтар жерасты мен электр желісін жүргізу үшін 42 айында қазылған болатын. Алайда 15 қазанда аяқталуы тиіс жұмыс түрлі себептермен кейінге шегерілген. Енді мердігер компания басталған істі жылдам аяқтап, тұрғындардың тынысын тарылтқан тар көшені қайта қалпына келтіріп береміз деп отыр. Біз бұл жұмысты жыл аяғына дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Атап айтқанда қала ішіндегі қазылған арықтар 21 желтоқсанға дейін толық жабылады. Бұған дейін бұл мерзімді екі мәрте кейінге шегерген едік. Айт өтейік, Оспанов көшесі әлі күнге қасақ қардан да тазартылмаған. Себебі бұл жерге қар тазалайтын техника кіре алмайды екен. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7 арна, Алматыдан. Осыдан 5 күн бұрын түскен қалың қарды алып шаһардағы қозғалысты тежеп отыр. Көшелер қардан, сынған ағаштардан тазартылып үлгермей жатыр. Сондықтан көліктердің соқтығысулары жиілеп кеткен. Алматыда жол кептелісі сирек оқиға емес, бірақ тұрғындарды әуре сарсаңға салған дәл мұндай кептеліс көптен бері болмаған. Көп машиндер жүре алмай қалды, жолды да дұрыстап тазаламай жатыр екен. Соны енді не айтамыз, жолды жақсылап тазалап, пробканы таразатса екен деп жүрміз. Қысқа сақадай саймыз деп сендірген коммуналдық қызмет шенеуніктері қалың жауған алғашқы қардан кейін-ақ абдырап қалды. Десе де шұғыл әрекет етіп жатырмыз дейді. 800-ге тарта жұмысшы, 480 техника қар мен сынған ағаштарды 3 күн бойы тазалап жатыр. Осы кезеңге 18 мың текше метр қарды свалкаларға алып шықтық. Енді қалған қарымыз бір 50-60 мың текше метрде болады деп жоспарлап отырмыз. Осы алдымыздағы 5-6 күннің ішінде толығымен қар шығару және жолдарды тазалау жұмыстарды бітіреміз деген ойдамыз. Ресми деректер бойынша осы күнге дейін қалың қардан 3 мыңнан астам ағаш сынып, 100-ге тарта автокөлікке зақым келген. Бұл ресми мәлімет қана, ал нақты көрсеткіш бұдан көп болары анық. Қазгидромет әлі бір аптаға жоқ жылы ауа райы сақталады деп отыр. Енді еріген қар суы алматылықтарды әбігерге түсіруі мүмкін.